Аса қамқор, ерекше мейірімді Алланың атымен бастаймын. Аллаға мадақ, оның есімі Мұхаммедке Алланың салауаты мен сәлемі болсын. Ассалауму алейкум. Қадірменді ақсақалдар, ақжалықты аналар, қадірменді ағалар, інілер, бауырлар. Алла баршамыздың ниетімізді қабыл етсін. Пайғамбарымыз Алланың салауаты мен сәлемі болсын. Хадистердің бірінде "Мән қама Рамадана иманан ва ихтисабан, ғуфира лаху ма тақаддам мин зәмби." Кімде-кім Рамазан айының тарауих намазын қайым қылатын болса, кімде-кім Рамазан айындағы тарауих намазын оқитын болса, Алланың разылығы үшін сауабын Алладан ғана үміт етіп, кімде-кім оқитын болса, ол адамның алдыңғы өткен күнәларының бәрі кешіріледі дейді. Қадірменді ағайын, Рамазан айының ерекшелігі де тарауих намазбен ерекшеленеді. Тарауих намаз басқа айда жоқ, тек қана осы қасиетті болған Рамазан айының ішінде. Енді қадірмен жамағат, пайғамбарымыз басқа бір сөзінде Алланың салауаты мен сәлемі болсын, "Иннамал а'малу бил хаватим" жасалынған амалдар ең соңымен дейді. Ең соңымен есептелінеді дейді. Бұл хадис бізге үлкен үміт сыйлайды. Рамазан айына ниет қылдық. Мүмкін алғашқы 20 күнде кейбір мәселеде салғырттық танытқан шығармыз, кейбір мәселеге бекем болмаған шығармыз. Міне, қателік кемшілікті жуып шаюға ең соңғы күндер, міне күнтізбе бойынша бүгін міне Рамазан айының 20-сы міне кірді деген сөз. Енді санаулы күндер қалды. Қадірменді ағайын, мен барынша осы тарауих намазына өте бір байсалдылықпен қарауға мен сіздерді ең бірінші өзім шақырам, кейін сіздерді шақырам, кейін мазхаб имамдарының осыған қатысты кейбір пікірлерімен тез-тез айтып кетпекшімін. Өткен жолы қадірмен жамағат, біз осы намаз басталғалы бері осы хадисті айтып жатырмыз. "Мән қама мәл имами хатта янсариф, кутиба лаху қияму лейла" дейді. Кімде-кім имам бұрылып кеткенге дейін, яғни имам намазын толыққанды тамамдап бұрылып кеткенге дейін имамның артында тұратын болса, ол адамға толыққанды намаз оқығанның сауабы жазылады деп. Толыққанды имамның бұрылуын күту керек. Имамның намазды бітіргенін күтуіміз керек. Бұл хадисте бұлай осы ашық айтып жатыр. Имамның намазды жартысынан кетіп қалсаңыз, ол жамағат бұл хадиске кірмейді. Сондықтан мына тарауихқа біз өте сақ болуымыз керек. Енді тез-тез мен мазхаб имамдарының осыған қатысты мен тез пікірлерін айтамын. Имам Науавидің тарауих намазына қатысты айтқан ойын айтқым келіп тұр. "Салату тарауих минан науафилил муаккада" бекітілген сүннет дейді тарауих намазы. Бірден жамағатымен рұқсат болса қазақшасын айтайын, ол 20 ракат дейді. Үтір намазы қосылмаса, ол 20 ракат. Үтірмен 23 ракат болады дейді. Тарауих намазының 20 ракат екендігіне бүкіл алдыңғы өткен ізгілер, кейінгілердің бәрі бір ауыздан құптаған дейді. Бұл тарауих намазының 20 ракат оқылуы Хазіреті Омардың уақытынан бері бүгінгі күнімізге дейін жетіп келді дейді. Бұл тарауих намаздың 20 ракат екендігіне ешқандай имам, ешқандай ғалым қарсы пікір айтпаған дейді. Тек қана имам Мәлік ибн Әнәс бұл кісі 36 ракат деген тарауих намазды. Біз 20 ракатты толтыра алмай жатырмыз, имам Мәлік 36 ракат деген. Имам Мәліктен келеді екен, имам Мәліктің бұл мынандай мәселе бар жамағат. Мына Мәлики мазхабында бір шарғи дәлел алудың бір бұлағы мәдиналықтардың істеген ісі деген осындай мәселе бар. Яғни Мәдина халқы мысалы бір нәрсені істейтін болса, ол да ол істі жарауға болатын бір құжат болып қалады. Яғни мәдиналықтар 36 ракат, сонда үтір уәжіппен 39 ракат оқитын болған. Мәселе арман қарай кетеді. Имам Музани айтады. Имам Шафиидің мына сөзін келтіреді. "Ра'айтухум биль мадинати якумуна би 39" дейді. Имам Музани, Имам Шафиидің мына сөзін айтады. Мен дейді Мәдина қаласында адамдардың тарауихпен қосып үтірді оқығанын көрдім дейді. 39 ракат дейді. Бірақ маған дейді, маған 20 жақсырақ дейді. Өйткені 20 ракат оқу Хазіреті Омардан жеткен дерек дейді. Ары қарай кетеміз. Имам Шарбини Шафии мазхабының ғұламасы бұл кісіде тарауих намазының 20 ракат екендігін және бұл 20 ракат 10 сәлемнен тұратынын айтады.
Міне, алхамдулла, біздің оқып жатқан намаздарымыз. Ханафи мазхабының үлкен ғұламасы Кәмәл ибн аль-Хумам айтады: "Сабататил 20 фи заман Умар радийаллаһу анху". 20 ракат тарауих намазы Хазреті Омардың уақытынан бері бекітілген дейді. Ары қарай жүреміз. Мәлики мазхабының ғұламасы Имам ибн Абдулбар аль-Малики бұл кісі айтады, бұл кісі дәл осы сөз айтады. عن أبي بن كعب أنه صلى التراويح بهم 20 ركعة من غير خلاف بين الصحابة دي. أبي بن كعب تراويحта 20 ракат оқып бердіді. Ешқандай сахаба бұған қарсы шыққан жоқ дейді. Ары қарай жалғастырамыз. Келесі мәселе. Имам Шейх Ад-Дардир Аль-Малики айтады. Бұл кісіде тарауих намазы құптан намазынан кейін 20 ракет екендігін айтады. Ары қарай кетеміз. İbn Kudama, bu kısa Hanbali mazhabının alımı, El-Mughni kitabında dəl osı mesele mağınayı aytadı. Taravih namazı 20 rakattan turadı. Bu peygamberimizin sünneti. Hazreti Umar bir gün meşke geled. Süyt meşke gelse adamlar her yerde top top olup namaz oku jatır deyip. Sonda Hazreti Umar oylanıp aytadı. Nege osı adamların bärin bir adamın artına nege jinamasqa deyip de. Ubay ibn Ka'b'a imam boldı deyip de. Бүкіл адамның бәрін артына тұрғызады. Келесі күні келсе, біз қалай тарау оқып жатырмыз, бір имамның артында дәл солай оқығанын көріп жатқан кезде Хазрет Омар айтады. Бұл не деген керемет жаңалық деп, сол сахабалардың істеген істеді, Хазрет Омардың өзі құптап кетеді. Енді қадірменді ағайын, мына мәселеге тоқтағым келіп тұр. Демек, имамдардың бұл жолда мәселесі жоқ. 20 ракат дегенде. Енді 36 ракат деген қайықтан шықты. 36 ракат, құт тарауықпен 39 ракат. Жалпы 20 ракатты мединалықтар, меккеліктер оқитын болған. Бұрынғы уақытта мына сахабалардың уақытында бұлар тарауих намазын қалай оқиды? Имаммен бірге 4 ракат оқиды Каабада. 4 ракаттан имам сәлем бергеннен кейін сол намазға келгендердің бәрі Каабаны 7 рет тауап қылатын болған. Каабаны 7 рет тауап қылады. Біз мына 1,5 сағатқа асып кетсе біз тыпырлай бастаймыз ғой. Ол уақытта ғұламалар, сол меккеліктер әр бір 4 ракатта Кағбаны 7 рет тауап етеді. 7 рет тауап ету қанша уақыт кетеді? Шама елестетіп көріңізші. 7 рет тауап жасау қанша уақыт кетеді? Жоқ дегенде бір 20 минуттай уақыт кетеді. Жоқ дегенде. Тезірек болса 10-15 минут. Сонда біздің мына намазымызға тағы да қысқасы 50-60 минут тағы да қосылып кетіп жатыр деген сөз. Енді айтайын дегенім, меккеліктер тарауих намазын әр намаздан соң, 4 ракаттан соң олар 7 рет тауап жасайтын болған. Ал мединалықтар не істейді? Мединалықтар айтады, меккеліктер тауап жасап жатыр дейді. Тауап бұл намаз. Бұл тауап кәдімгі намаз біздің. Сіз тауап қыласыз, сіз намаз оқып жүрген адам сияқты боласыз. Сонда мединалықтар тұрады айтады, демек меккеліктер тауап жасаса, біз 4 ракат намаз оқиық дейді. Сонда олар әр отырыстың арасында 4 ракат намаз оқиды. 20 ракатқа арадағы 4 отырыс 16 мен 36 ракат болады. Бұл мединалықтардың осы ісі. Бұны көптеген үлкен сол уақыттағы табиғиндер, үлкен ғұламалардың бәрі құптаған мединалықтардың бұл ісі. Бірақ берді кейін келе-келе сол мединалықтарда 20 ракатқа көшеді. Сонда қадірменді ағайын, бұл енді таңғалатын нәрсе. Бұл Мединада 20 ракат, Меккеде 20 ракат, Мысырда 20 ракат, Дамаскте 20 ракат, барлық жерде 20 ракат. Бізде неге 8 ракат? Қаяқтан шықты? Қаяқтан шықты бұл нәрсе? Сөйтсе, бұның қаяқтан шыққан дегеніне Айша анамыздан келген бір хадисті дәлел қылады. Айша анамыз айтады, пайғамбарымыздың Рамазан айында болсын, Рамазан айында болмасын, түнгі намазы 11 ракаттан аспаған деген хадис бар. Хадис сахи хадис. Бірақ жамағат, Айша анамыз бұл жерде өзінің пайғамбарымыздан көргенін айтып тұр. Яғни Айша анамыздың көзінше пайғамбарымыз ешқашан намазды ұзақ оқымаған олай ракаттарын. Ең ұзағы 11 ракат болған, яғни 8 ракат түнгі намаз, салатул лейли мәсна мәсна, түнгі намаз 2-2 ракаттан оқиды деп 4 рет оқиды, 8 болады, кейін 3 ракат үтірбе оқиды, солмен 11 болады. Бірақ бұл біздің тарауих намазға толыққанды дәлел бола алмайды. Пайғамбарымыз хадис айтады. Алейкум би сүннати ва сүннати хулафаир рашидин. Менің жолыммен,
және тура жолда болған менің әділ халифаларымның жолымен жүріңдер деген. Таравих намазды бізге реттеп берген кім? Қай сахаба? Хазреті Омар. Хазреті Омар пайғамбардың сөзімен айтқан кезде, менен кейін пайғамбар болса, Хазреті Омар болады дейді. Бірақ пайғамбар болмайды. Пайғамбар Хазреті Омарды жәннәтпен сүйіншіленген және солардың жолына еріңдер деген халифаның қатарына кіреді. Сотан жамағат, сіз жаңағы Айша анамыздың көргенімен бүкіл жаңа таравих намазын 20 ракат жоққа шығара алмайсыз. Бұл дәлел оған жүрмейді. Сотан қадірменді ағайын, біз бір-бірімізді азыруды қояйық. Сүннет, сіз одан айтыңыз, мен ұзақ тұра алмаймын деңіз. Сіз пайғамбарды Айша анамызды сылтау қылмаңыз. Ғұламалардың өзі айтады тіпті. Кейбір сіздің еріп жүрген ұстаздарыңыздың өзі айтады, қаласаңыз тыңдатып та бере аламын. Олар айтады, таравихқа барған кезде имамның артына ең соңына дейін тұрыңдар дейді. Имам үтір уәжіп намазын оқса да оқыңдар дейді. Кейін айтады ғой, ең соңғы намаз үтір уәжіп, үйге барып үтір уәжіп оқыңыз. Жо жоқ, ғұламалардың өзі айтып атыр. Сіздің ғұламаңыз айтады, үйіңе барғанда үтір уәжіпті оқудың керек жоқ дейді. Сен имаммен оқып қойдың дейді, болды дейді. Ал үйге барғаннан кейін екі рәкат, екі рәкаттан қанша оқсаң да бола береді. Рамазан айы амалдардың көп болуы айы дейді. Сондықтан ешқандай қарсы жоқ дейді. Сіз ашық мойындаңыз, мен намазға тұра алмаймын, мен ұйықтайым, немесе басқа мәселен сіз сылтау ашық айтыңыз. Ал жаңа пайғамбардың сүннетін пасунне, жоқ, ол болмайды. Пасунне 20 рәкат. Пасунне 39 рәкат. Егер дәлел керек болатын болса, 39 рәкатты мәдиналықтар пайғамбарымыз дүниеден озып кеткеннен кейін артынан істеген оны. Оны 39 рәкатты да үлкен-үлкен ғұламалар тұрған. Сондықтан сүннет сол. Сүннет Рамазан айында амалды көп жасау. Рамазандағы сүннет амалды көп жасау, жазып алыңыз. Амалды қысқарту жоқ. Пайғамбарымыздың Рамазандағы жағдайына қараса, көп Құран оқитын болған, көп садақа жасайтын болған, көп деген бар. Көп не нәрсе жасаса көп жасайтын болған. Ал таравихты қысқарт деген ол жоқ, ол дәлел жүрмейді. Сондықтан егер сүннет керек болса, шын сүннет керек болатын болса, біз имамның артында тұруымыз керек. Пайғамбар бұған ашық айтты. Сондықтан қадірмен жамағат, ең соңғы күндердеміз. Алла нәсіп болса, ең соңғы Рамазанның бөліміне міне кіріп жатырмыз. Міне бүгін бисмилла деп қадамды бастап жатырмыз. Сондықтан ең соңына дейін тұрайық. Бір-бірімізді азғырмайық. Ұйықтасаңыз өзіңіз шығып кетіңіз, ұйықтаңыз, бірақ қасыңыздағы уағыз айтпаңыз. Сіздің уағызыңыз жүрмейді. Сүннет мынау. Алла разы болсын. Субханака аллахумма бихамдик. Ашхаду ан ла илаха илля анта астағфирука ва атубу илайк. Ва ахиру дауана ан алхамдулиллахи раббиль аламин.